Солтүстік Қазақстан облысында орақ науқаны аяқталуға жақын. Ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы мамандарының мәліметінше, бүгінге дейін дәнді және дәнді бұршақты дақылдарға тиесілі 2 миллион 800 мың гектар жердегі өнім қамбаға құйылыпты. Жоспардың орындалу көрсеткіші 93%-ға жуықтайды. Ал элеваторларға жеткізілетін алтын дәннің көлемі 4,1 миллион тоннаны құрайды. Өңір бойынша орташа шығымдылық 14,8 центнер. Енді майлы дақылдарға тоқталайық. Аймақта 670 мың гектарға жақын аумақтағы астық орылған. Түсім орташа есеппен 8,2 центнерден айналуда. Сондай-ақ өлкеде 468 мың тоннадан астам картоп жиналыпты. Мұндағы гектар берекелігі 149,4 центнерді құрап отыр.